әр түрлі жастағы көрермендерге арналған бағдарлама. Қайырлы таң, әр қазақты бауырым дейтін ақ жүректі қазақ елі. Армысыздар, әр баласын жалғызым деп еркелететін мейірбан көрермен. Бұл Күнбастар бағдарламасы және оның жүргізушілері сен және мен, яғни біз. Бүгін наурыздың 16-сы аптаның сәрсенбісі. Осыдан 24 жыл бұрын дәл осы күні елбасының жарлығымен республикалық ұлан құрылған болатын. Содан бері мемлекетіміз бен тәуелсіздігіміздің басты құндылықтарын көздің қарашығындай сақтап келе жатқан барша ұланды республикалық гвардия құрылу күнімен құттықтаймыз. Құтты болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Біз бастаймыз, аңдатпа. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Ит адамды тістеді деп, адам итті тістесе не болады деген пәлсапалық сұрақтың жауабын таңғы сауал айдарынан біле аласыздар. Артық салмақ тастаудың жеңіл жол жайында өмір ғажап айдарында айтамыз. Әнші Жандәулет Батай, жұлдызбен селфи айдарында. Құтты қонағымыз әнші Еркін Нұржан. Ғашақ. Таппайтының жоқ қой осы. Қараш таң атпай, сағат 6-да өстіп. Сені оятатын күшті бір итің болса осында, я? Әптап, оятатын иттің көр қасында жақын адам болған дұрыс қой. Бірақ сенікі де дұрыс. Но арнайы түсірілген сияқты менің ойымша. Жоқ, шын айтамын, шын айығы, қараш. Ит деген өзі камераны қойып, өзі ана тамағын дайындап, өзі монтажын жасап, өзі YouTube-қа. Әйтпесе былай қарасаң, біздің ауылдың иттерінің түк айырмашылығы жоқ. Пәтерде тұратын болмаса ма? Пәтерде тұратын болмасы, е. Қойш, мен ауылдың иттерінің шан сұртып жүргенін көрмеппін. Қараш. Олар кесінше шанды үйге алып келеді ғой. Міне. Қараш, міне газет апара жатыр. Бұндай газет алып келетін иттер көп қой, шақ. Менің итімде маған тура солай таңертең газет алып келеді. Сенің итің ғана емес, сонда иттер көп. Мен ешқандай газетке жазылмағанмын, мөлдір. Сонда ғой мәселе. Біреудің газетін алып келеді күнде. Мен оқиым соны. Ақылды ғой иттер негізі. Осындай ақыл иесі бола тұра, бұлар неге адам қабат, адам тістейді мысалы. Ит адамды қабады. Ит адамды... Байқа, ит адамды неге қабат? Неге қабады, я? Өйткені адам кетіп баратқан кезде төбесіне түтін шығып тұрады. Ит оны көреді де қауып алғысы келеді. Ит қой оның аты айтып тұр. Итпен ит болған керек емес деп ойлаймын. Білмеймін, ит ол қапқанда бірдеңе адамға түсіндіріп айтқан сияқты сөйлеп атады шығар адамға, адам оны түсінбейді. Ит адамнан қорқады, сосын ол қабады. Ал адам иттен қорқады, бірақ ол қашады. Ит төрт аяқты, адам екі аяқты болған шығар. Содан сол себептен ол қаппайды. Өйткені адамның миы бар еткен, санасы бар. Иттің тісі, ой, адамның тісі иттік сияқты өткіреміз. Айы, бірақ. Таңертең мен күн бастарды тамашалайы, тамашалайы, тамашалайы. Шақ, не істеп тұрсың? Мен жаттығу жасап жатырмын, арықтау үшін. Арықтау үшін? Ана қолыңды алшы. Қойшы. Әкел бер. Бері келе. Ай, мөлдір, бүкіл тамағымды аласың сен мен. Дұрыстап десем. Мен арықтауым керек, сондықтан мен жаттығу жасап жатырмын. Сен неге үйде жасамайсың? Мен үйде де жасайым, осында да жасайым. Білмеймін, арықтай алмай жүрмін. Торт жегендіктен ба, мен соны түсінбеймін. Негіз бар ғой, шақ. Сен Нағима Есқалиеваның қолына түспей жүрген адамсың ғой. Ой, бір арықтап жүрер еді. Не оқапты оған? Бір жобада отыр еді ғой қазылар арқасында. Аха. Толық адамдар шықса, құдет деп. Мен сен қалай арық болып жүрсің? Маған қарама, маған қатысы жоқ. Қой, Нағима апайдың қол көрініп тұр. А, жоқ, ол емес па? Асын қатысы жоқ. Мен табиғи арықпын. А, жарайды. Мен білмеймін, әйтеуір мен осы арықтай алмаймын. Не істесем де жаттығу жаса. Сен енді жаттығуды былай жасап жүрген адам қалай? Негіз басқа бір
жолы бар Нағима Асқалиевадан басқа. Айтайын ба? Тағы бір торт берсең айтам. Сен қашы, қай жеріңе сияды осы? Ойымдамаса ішім ғой оны. Жарайды, болады торт, айтшы. Body teach деген бар. Body teach? Жейтін зат па? Жеуден басқа бірдеңе ойлайсың ба осы бала? Ла-ла-ла-ла, болды, айтшы дес. Тыңдасы үшін дәуелі. Ол жейтін емес, киетін зат. Сонда не үстіне кисең болды ма не? Мынау ма body teach? Сен бар торт алып кел, мен саған сосын түсіндірем. Қайырлы таң, жаңалыққа жаны құмар көрермендер. Егер сіз таңғы жаттығуды жасауға ерінсеңіз, фитнес залына барғыңыз келмесе, бүгінгі эксклюзивті хабар тек өздеріңізге арналады. Body Test жаттығулары туралы не білесіз? Body Test-тің бір артықшылығы өзіңізбен бірге бір сөмке спорттық киім алып жүрудің қажеті жоқ. Кроссовкімен келсеңіз болғаны. Мұнда арнайы таза мақтадан тігілген ауа өткізгіш киім киеміз. Костюмде байқасаңыз, дақ секілді бөлікке бөлінген. Бұл арқа, жауырын, бел, ішкі пресс, көкірек бұлшықеттеріне арналған. Біз қазір ылғалдандырамыз. Су арқылы электродтардың бұлшықетке әсері соғұрлым жақсы болады. Және әр бұлшықетке арналған жабдықты қазір киеміз. Енді алдымен мен сізді импульске қосайын. Одан кейін жаттығуды бастаймыз. Әр жаттығу сайын демалуды ұмытпаңыз. Бұл маңызды. Жаттығу 20 минутқа созылды. Бұл залда 17 жастан бастап шұғылдануға болады. Өзімді жақсы сезінем. Тренировкадан кейін салмағым 2-3 килограммға бір айдың ішінде түсті. Егер де сіз күнделікті өмірде дәл осылай кеңседе отырып шаршаған болсаңыз, Body Test жаттығуларының ішінде адамның денсаулығын сауықтыруға арналған мынадай керемет жаттығу бар. Қане, көрейік. Дамира, көмектесесіз бе? Керемет. Расында да, егер де бұл осы жаттығудың арқасында сіздің қан айналымыңыз жақсарып, омыртқаңыз түзеледі. Бастысы, мидың жұмысы жақсарады. Ғажап! Арман алдамайды, самға бұшып керем саған. Қалай от боп лауламайды, махаббатым мен аңсаған. Мен аңсаған көлдің нұры, селт еткенде шайқалады. Көңіліңнің мөлдірлігі мөлдеткенде байқалады. Аялаған аялда әппәк құсымау, саялаған жанымдай тәп-тәттісің-ау. Арайланған жап-жарық жан шуағындай жүрегімді сен менің сақтап тұрсың-ау. Сұлулығы дүниені сен бар кезде жарасатын. Сен бәрінен биік едің. Кім сені мен таласады? Жанымдай дәп
встретятся. Они встретят. Ладно, у тебя прикид. Свои приключения. И поменяют. Вы в кино сыграть не хотите? Хочу. Погоду в городе. Новичок ушел. А че, обменник закрыт? Скоро жара. Отдыхайте. Спасибо. В пятницу на седьмом. Три постулата от эскулапов. Займи тело делом. Свежий горный воздух также способствует долгожительству. Храни глаз, как алмаз. Если есть близорукость, нужно обращаться к врачу. Будь красивым и в профиль, и в фас. У меня такие формы, что загнутся все реформы. О самом главном, самым доступным языком. Каждое буднее утро на седьмом. Асселла, Жапонды фармацевтикалық компаниясы сізге бұл бейнені рахат көріп шығыңызды тілейді. Нағыз сарапшылар әрқашан жаңалыққа құмар. Иритін кофенің жаңа буынын ұсынамыз. Якобс Монарх Меликано. Аса майда тартылған кофе дендерін біріктіре отырап, Якобс Монарх Меликано иритін кофесі, ұнтақталған кофенің айқын дәмі мен иритін кофені дайындаудың жеңілдігін сыйлайды. Якобс Монарх Меликано инновациясы. Иритін кофенің жаңа буыны. Әр сәбидің анасымен өмір сүруіне құқығы бар. Сәбиіңізді бақытты болашағынан айырмаңыз. Ана үйі сіздің сәбиіңіздің бақытты болашағына жасаған алғашқы қадамы. Ана үйі қоғамдық қоры. Әр сәбидің анасы болуы тиіс. Ас қорытудың бұзылуы? Крион 10000 бар. Крион 10000 капсуласы жүздеген мини-микросфераны босата отырып, ас қазанда ериді. Көлемінің арқасында мини-микросфералар тамақпен жақсы араласып, ас қорытылуын жақсартады. Крион 10000. Ас қорытуға көмектесетін жүздеген мини-микросфера. Замучила изжога? Боль в желудке? Интоксикация? Фосфолюгель в удобной для приема упаковке. Изжога, боль, интоксикация? Попробуй фосфолюгель. Осталось. Не могу поверить. Я в Риме. В городе сладкой жизни и соблазнов. Чао, Белла. И все благодаря Даниссимо. Испытай невинное удовольствие от нежного двухслойного Даниссимо со вкусом тирамису. Обменяй чеки на стильные подарки и выиграй римские каникулы. Скованные одной сценой. Связанные одной песней. Собранные живым звуком. Живой звук. Праздник песни каждый вечер. Сегодня на седьмом. Мөлдір, сен білесің бе, Қазақстанда 17 миллион адам бар. Білмеймін, соны да білмеймін. Соны біліп тұрмын ғой, білмейтініңді. Оны білмейтін адам жоқ шығар енді. А, сен білесің бе? Сондай да сұрақ болады ғой, осы сенде бар ғой. Сол 17 миллион қазақстандықтың ішінде 3.10-3-і, яғни 3 миллион 300 мыңы кем дегенде, біз сияқты әлеуметтік желілерде отырады екен. Сонда 5-6 әрбір адам әлеуметтік желіде тұрады ғой. 5-ші немесе 6-ші, 6-шыға жақынырақ, бірақ соның 1.945-і, яғни 1 миллион 945 мың адам Қазақстандағы ең сондай кең таралған әлеуметтік желі ВКонтакте деп отырады екен. Бірақ олардың дені 18 жасқа толмағанда. Бәс, сен неге ВК-дан шықпайды десем берші? Неге бермеймін? ВК-ға кіріп уже шыққан шығарсың, берші. Сен менің ВК-да отыратынды білсең, өзің отырасың деген сөз ғой? Берсеңші енді, мен де саған әлбетте айтамын. Сен айтшы, отырасың ғой? ВК демеймін, мен саған Инстаграм туралы айтайын. Сен отырасың ВКонтакте. Қайдан білесің, айтпасаң? Міне,
Міне. Екінші орында тұрған Инстаграм желісін қолданатын 1,336,000 қазақстандықтың 71,9% былайша айтқанда 85% әйелдер. Қымбастардың көңілді көрермені, қайырлы таң. Жұлдыз бен селфи айдарының бүгінгі кейіпкері кино және театр актері. Композитор Жандаулет Батай. Қайырлы күн, істеріңізге сәттілік. Қайырлы күн, саламатсыздар. Көңіл күйіңіз қалай? Көңілге тамаша, міне таңертең бісміллә деп оң аяқпен аттап міне жұмысқа келдік. Күнделікті таңертең сағат 10-нан бастап бізде өздеріңіз көргендей денемізді қыздыру тренажы өтеді бір сағаттай. Одан кейін мына дауыс аппаратымызды қыздырамыз, распевка жасаймыз. Әдетте әр бір таңыңыз бірдей басталады ма? Негізінде айттым ғой, жаңа бісміллә деп оң аяқпен аттасақ әрине жақсы ниетпен, жақсы көңілмен әрқашанда жақсы басталады менің таңым. Шығармашылығыңызда қандай жаңалық бар? Президент стипендиясының иегері атандық, сондай үлкен бір қуанышымыз бар. Тағы да алда бұйыртса жақсы жаңалықтар келе жатар деген ниеттеміз. Сізді киносферадан, сериалдардан көріп қалып жатамыз. Алдағы уақытта киноға түсу ойыңызда бар ма? Ұсыныстар түсіп жатыр ма? Иә, ұсыныстар түсіп жатыр. Осы жақында ғана бір ұсыныс түскен болатын. Бұйырса, ол да сәтімен келеді деген үміттеміз. Таңдарыңыз қашанда шуақты болсын, жақсы ата берсін. Эх, мөлдір. Не болды құрдеп шақ таңазан мен? Қартайып жатырмыз. Зейнетке шығайына жүрсін ба? Жоқ, шын айтам. Мендің мектеп бітіргеніме биыл 10 жыл болыпты. Ойлаш өзім, 10 жыл. Мен екінші рет мектепті бітіргенім болды. Мен айтпақ қойыңыз, қанша жыл болған? Қанша жыл? Күңілмеш үйтіп. Жарайды. Адам көңіл күйін сүріп отыр ғой. Мен мысалы осындай түңілген кезде мына суретті қараймын да, бірден бар ғой, көңілім көтеріледі. Өйткені мынау алдында тұрған 21-ші ғасырдың алғашқы түлегі. Еркін ба мына? Қайсысы? Сол жақта. Сол жақта тұрған. Ал оң жақта тұрған кім? Оң жағын білмеймін. Мен де білмеймін. Ал бізде бүгін қонақта Еркін Нұржан және қазір Еркін Мырза кім екенін айтып береді. Ереке, ассалаумалейкум. Алейкум, ассалам. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Қош көрдік. Отырыңыз мында. Танадық сізді. Сол жақта тұрған сіз ғой. Зорға таныдық. Ешқандай өзгеріс жоқ. Мен бірден таныдым мен. Бірден мөлдір танып қойды. Бірақ оң жақта тұрған балалар кім деген сұрақтар болып. Сол эстрададағы Асқар Жүнісбек. Қайсысы Асқар мен танымадым? Ең мына оң жақта. Ана ең оң жақта тұрған. Міне. Мен де сол үшін сұрап отырмын. Ортасындағы Ердос Қанайып жігіттердей. Үшеуімізде бір класты бітіріп шықтық осында. Міне қандай керемет. Ал таңғы ұйқыңызды қиып, біздің студиямызға келіп отырғаныңыз үшін көп-көп рахмет. Жалпы таңғы жаттығу жасайсыз ба? Негізі шын айтқанда шығар. Таңғы жаттығу деген жасаймын деп айта алмаймын. Бірақ кейін ұйқымызды ашып болған соң асып қаласан, сол түстен кейін кейде кейде жаттығуға барып тұратынымыз рас еді. Сіз енді жалпы өмірде сондай салмақтымын дейсіз өзіңіз бір сұхбатыңызда, бірақ өмірде үнемі әзілдеп жүремін, достарымды күлдіріп жүремін дейсіз. Соны қазір бір тексеріп көрсек, бізге бір әзіл әңгіме айтыңыз, бір әзіл күлдіртіп көтеріп. Мен негізі күткен едім Еркін аға бірінші бүйтіп жасайтынын. Бүйтіп енді мен сендерді қалай күлдіртемін деген. Енді осы күні кеше бір әңгіме естіп, балалармен отырып дастарқандасып болып отырған кезде, өзі қазақта мақал бар ғой, қарға баласын аппағым дейді ғой. Иә, расында. Кірпі баласын жұмсағым дейді. Сондай мақал айтылып жатса, қарға баласын аппағым дейді, кірпі баласын жұмсағым дейді, тышқанда баласына сен де жаныма бір жерді тесіп шығасың деп ойлайды. Сондай бір керемет әңгіме естіді. Дұрыс. Еркін Нұржан болмағанда кім болады? Еркін Нұржан болмағанда Егор болатын шығармын. Өйткені мен атымды Егор қойған екен. Мен сол болған кезде. Өзінің досы болған. Досы
неміс болған, неміс көш көткен кейін. Сонын сағынған болу көрік, мәлтін ек ордып болған екен. Бірақ дегенмен еркін бол жазылдың. Сонымен әкешім әйтір жан ашып, Әйтпесе Егор екен біз мысалы бірінші рет естіп тұр, қызықты ақпарат болды. Достарым көбісі әсіресе жаңағы Ердос өмір еркін деген емес Егор дейді постоянно. Қалай ойлайсыз, егер сіз Егор Нұржанов болсаңыз осындай жетістікке жетер ме едіңіз? Бір құдай біледім де. Ал енді, Ереке, сіздің осы кезінде айтысқа қатысып, кәдімге айтыскер ақын болғаныңызды да білеміз. Енді қарайып қалмаған шығарсыз, біз енді қонақтарымызға міндетті түрде тапсырма береміз. Сол тапсырманы айтысқа ыңғайладық. Қанша жыл болды сахнада? 10? 13. Аз ба көп па 13 жыл? Енді қазақ айтады, 10 болатын бала 10 үшінде баспын дейді. Болмайтын бала 30-ында жаспын. Жаспын дейді. Айтпақшы. Әрімді әрі қалай шығар, дәл өзіме енді құдайға шүкір деп айтамыз. Әлде үмітіміз бар, әрине. Жеткілікті ғой бірақ, иә? Дегенмен жалпы ия танып білуге барынша жеткілікті уақыт деп ойлаймын. Шүкір. Бір сөзбен айтқанда бергенімізден әлі береріміз көп. Береріміз көп болсын, иә. Дұрыс. Қазір қайым айтыстың үлгісін жазсақ. Мен алғашқы 2 жолда сізге оқитын боламын, сіз ары қарай 2 жолды жалғастырып аяқтауыңыз керек. Мен көмектесейін. Тәуекел, тәуекел. Өлдір көмектеседі, иә? Тәуекел. Ендеше бастаймыз ғой. Дайынсыз ба? Бастайық. Күнбастардың қонағы Еркін Нұржан болады. Еркін Нұржан қонақта көңілге шалқып толады дейміз. Үйде. Ал енді екіншісі Еркін деген ер осы. Жігіттердің төресі. Тоқтамасын ешқашан өнердің ұлы кемесі дейміз. Қандай керемет. Еркіннің жайна бажары хит әндерді көп жазады. Айтқаның келсін, бауырым. Аллахтың бізден кетпесін назары дейміз. О, керемет. Өнеріңізге, өнеріңізде даранық, тағы қандай жаңалық? Жаңалықтар көп бізде. Өнер жаққа баралық. Жарайды. Лайық құрмет сыйға да жарыңыздың аты Динара. Оху. Ауыр ұйқас бердіңіз ғой Динара деп. Сүйген жарым болған соң лайық құрмет сыйға да дейміз. О, міне, елестетейік, сіз баласыз, өскенде кім боласыз? Өскенде кім боласыз дейсіз ба? Өскен кезіміз бе, өсіп атқан кезіміз? Өскенде кім боласыз? Ұйқасын келдіріп, жауап бергіз ол. Өскенде кім боласыз дейді. Елестетейік, баласыз, өскенде кім боласыз? Өскенде кім боласыз? 40-тан ары асқан соң шал боламыз, шарасыз. Ал, тұрғанда шабыт күркіреп, айтыңызшы бір тілек. Үміттеріңіз ақталсын, күтіп жүретін үкіліп. Ой, қандай кереметі. Соңғысы, бізге енді сирек келесіз. Қандай ән айтып бересіз? Ялшағым деген бір ән бар, бір айтайын көресіз. О, керемет! Бізде бүгін қонақта болған Еркін Нұржан, көп рахмет сізге. Өте әдемі сұхбат болды, айтыстық та, талай айтып бердік. Біраз нәрсен қозғап жібердім. Талай затты дүниенің басын қозғап жібердік. Бірақ дегенмен сізге шығармашылық табыс тілейміз. Тағы да көп рахмет осы таңғы ұйқыңызды қиып, таңертең оянып келгеніңіз үшін. Өмірдің бар жақсылығын тілейміз. Сапог любит медок. Что вы здесь делаете? Петушкан, иди отсюда. Ерлан продавил диван. Я мужчина. И это уже мои проблемы, Айжан. Мужчина мой. Куча живет всех круче. Куча ночью пришел с какой-то девушкой. Она его в 20 раз больше, прикинь. А Нуртас еще тот ловелас. Если хочешь, посмотри видео. Побег из Аула 3 сегодня на 7-м. Ребята! Не все
Сабины в аулах прохлаждаются. Есть ли какой-нибудь продукт, который категорически запрещен? Не все врачи в сериалах снимаются. Его величество Ишбармат. Они знают, как здоровье укрепляется. Доктор Грабов и Сабина Саякова. Говорить о вашем здоровье вместе с нами будут лучшие врачи страны. Будьте здоровы! По субботам на 7-м. От создателей шоу «Орел и Решка». Это первый случай в мире, когда гаишник заплатил человеку. От ценителей сала и горюки. Берем буквально щепоточку сала и аккуратно сыпем на ранку. От виртуозов эффектных шуток. Я ни на секунду вообще не сомневался, что это все реальность. Неожиданное и нестандартное. Шоу «Вечерний Киев». Здесь всегда есть над кем пошутить. В пятницу на 7-м. Горится праздник. Я онемела просто. Один в один. Битва сезонов. Шоу, с которого начинается праздник Наурыз. В воскресенье на 7-м. Жүрген ұяң шағын ғаламның барлық жияры сәнін арманым мұнар сағым мұң ойлап мұң аңсадым қарашым маған ұяң шағым арманым мұнар сағым мұң ойлап мұң аңсадым қарашай маған ұяң шағым ұялма ұялмағым дейін деп ұялмадым жаныңды тербетсем деп әнімді де жиярнадым өзгені сүйалмадым өзімсіз қиялбағым ұялма жаным ұялмағым өзгені сүйалмадым өзімсіз қиялбағым ұялма жаным ұялмағым жүзің балқылығым сыйлайды маған жан жылуын тамылжып таңғы нұрын ұмыт боп қалдым өтсекен солай бар ғұмырым ей тамылжып таңғы нұрын ұмыт боп қалдымын өтсекен солай бар ғұмырым ұялма ұялмағым бейім деп қиялмадым жаныңды тербетсем деп әнімді де жиярнадым өзгені сүйалмадым өзіңсіз қиялбағым ұялма жаным ұялмағым өзгені сүйалмадым өзіңсіз қиялбағым ұялма жаным ұялмағым Келесі бағдарламадан көретіндеріңіз. Жұлдыз бен селфи айдарында әнші Айдар Әміре. Студиямыздың құтты қонағы әнші Шахаризат Сейдахмет.
Программа предназначена для зрителей разного возраста. Если по чистой случайности у вас скопилось 400 пар очков, из них вы можете соорудить очень оригинальную люстру. Но об этом позже. Здравствуйте. Это программа «С Новым Домом».